Бірыңғай экономикалық кеңістік отандық өнімнің сапасына ықпал етіп экспорттың үлесін асырды. Кәсіпкерлер тауарларын алаңсыз тасымалдап, одақтас елдер еркін сауда аймағына айналды. Мәселен, солтүстік Қазақстандағы бетон кәсіпорындарына қажет құрал жабдықтар кешенін жасайтын механикалық зауыты өнімін Ресейге шығаруды жоспарлап отыр. Айдарбек Айтмұхамбетұлы тарқатып айтады. Құрманбек Әшімбай 2007 жылы Монғолиядан тарихи отаны Қазақстанға қоныс аударды. Талай жылдан бері жұмыс ауыстырып келген 6 баланың әкесі осы зауытқа дәнекерлеуші болып орналасып, тұрақтап қалды. Осыдан сағат 6-та жұмыстан түсеміз, үйде бала шағам күтіп отырады. Жалпысында жұмыс іздеген адамға жұмыс бар. Кім қалай істейді өзіне байланысты. Темір терсектің тарсылынан жұмысшылар бір-бірін естімесе де жақсы түсінеді. Барлығы бірлесіп, бетон араластырғыштарының түр-түрін құрастырып шығарады. Бұл бетон зауытына қажет қондырғылар кешенін дайындайтын жалғыз кәсіпорын. Бұл жерде құрал жабдықтардың қосалқы бөлшектері жасалады. Оның сызбасы алдын ала компьютерге енгізіліп, белгіленген пішім әп-сәтте дайын болып шығады. Зауытта бас-аяғы 70 адам еңбек етеді. Олардың арасында мүмкіндігі шектеулі жандар да бар. Кәсіпорын өнімін одақтас елдерге шығарып, өндіріс көлемі мен жұмыс орнын арттыруды жоспарлап отыр. Благодаря таможенному союзу Кедендік одақ аясында Ресей, Беларусь елдерімен әріптестік орнатуға мүмкіндік туды. Қазір олармен келіссөз жүргізіп жатырмыз. Сондықтан өнімнің бағасынан оның сапасына ден қойдық. Экспорттың артуы отандық өнімнің сұранысын байқатады. Мәселен, солтүстік Қазақстанда өткен жылы сыртқа сатылған тауар үлесі 50%-ға артқан. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Төлеген Иманов, Руслан Алиев және Дмитрий Рура, солтүстік Қазақстан.